Брондалған танк техникаларының қалай жасалатынын білесіз бе? Мұндай әскери техниканы құрастыратын Орта Азиядағы жалғыз зауыт Семейде орналасқан. Олай болса, өндіріс цехына барып танктердің қалай жасалатынын біліп қайтайық. Толығырақ дәл қазір. Құрышталған танк техникасын жөндеуден өткізетін Орта Азиядағы жалғыз кәсіпорынның тарихы 1976 жылдан бастау алады. Сол жылы қорғаныс және азаматтық қорғаныс өнімдерін шығару үшін алғашқы қадамдар жасалды. Бүгінде бұл құрышты машиналарды өндіру мен жөндеу бойынша ең қуатты зауыттардың бірі. 2011 жылғы жаңғырту бұл зауыттың өндірістік мүмкіндіктерін кеңейтті. Негізінен мұнда ескі, сынған танктер жиналып, түбегейлі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл цехта техникалардың қаңқалары орналасқан. Олар әскери техниканың негізін құрайды. Қажетті бөлшектердің 70%-ға жуығын зауыт өзі дайындайды. Механикалық жөндеу бөлімі. Бұл кезеңде мамандар техникаға арналған қажетті бөлшектерді дайындайды. Мына жерде жанармай шаны жасалады. Жұмыстың соңында сапаны бақылап отыру мақсатында міндетті түрде бөлшектің өлшемдері алынады. Келесі кезеңде антиакуляциялық торлар жасалады. Бұл құрышталған танк техникасының пассивті қорғану элементі. Ол антитанк қаруының кумулятивті ағынының жойғыш әсерін болдырмауға немесе азайтуға арналған. Қосымша қорғау элементі ретінде бүйірлік экрандар қолданылады. Олар көбікке толтырылады, сондықтан техника суға батпайды. Ұсақ бөлшектер арнайы білдекте өңделеді, ал фрезерлік білдектің көмегімен металл бұрышталып белгілі бір қалыпқа келеді. Мынау гидроабразивті кесу аппараты. Су және топырақтың көмегімен металдың жұққа тілімшелерден керекті бөлшектер ойып алынады. Келесі бөлімде мамандар дөңгелекті жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Гидравликалық престің көмегімен ескі резеңкемен ішпектер шешіліп, орнына жаңасы салды. Әрі бөлшектерді жинастыру цехі. Мұнда қозғалтқыш пен өзгеде агрегаттар салынады. Бұл процесс бір айға дейін созылуы мүмкін. Келесі кезеңде мамандар көздеу құралын сынамадан өткізеді, оны белгілі бір нұсқаулықтар бойынша ретке келтіреді. Электрлік сымдарды байланыстыру ең қиын процестердің бірі. Бұл жұмыста қолмен жасалады. Барлық процесс бір айға жуық уақыт алады. Зеңбіректі сынау бөлімі. Мұнда қондырғының қосымша бөлшектері орнатылып, қаруды сынақтан өткізеді. Соңында құрышты танк техникасы бытыраның көмегімен ескі бояуынан тазартылады. Кейін ақ түске боялып, металл беті тегістеледі. Шеферді жасау ісі 100 жыл бұрын пайда болғанын білесіз бе? Үйді шатырлау материалы күні бүгінге дейін сұранысқа ие. Бұл құрылыс материалын дайындау әдісі мен технологиялық процесі өзгеріссіз қалып келеді. Сонда шеферді неден және қалай жасайды? Бұл туралы Қазақстанда бұл қалай жасалған бағдарламасының келесі бөлімінен көресіз.